Ассалаумағалейкум, достар. Так, көбісінде жаңа Пиндуодуода адрес тіркейтін жер жоғалып кеткен да. Соны қалай жоқ қылу керек, соны қарайтын боламыз. Так, мына жерді басамыз, мына смайликтің басынша, иә, настройканы басамыз. Мына ең төменінде, міне, мына ең төменін басамыз, мына жер. Үш жер. Мына қызылмен жанып тұрған бар ғой, міне, дәл осыған басамыз. Обновление ол, Пиндуодуоның обновлениясы. Осы қызылды басамыз. Мына жерді көрдіңдер ме? 6.82 деп тұр мына жерде. Қазір сол өзгеру керек. Қазір міне жүктеп жатыр. Мында 6.89-ды жүктеп жатыр. Мында бізде 6.82. Қазір жүктеп болсын, сосын бастаймыз. Так, қазір жүктеп болды. Мына обновить дегенді басамыз. Открыть. Так, енді қараймыз. Так, мына жерде адрес енгізетін жер. Мына жоғары жақта тұр. Нұрлан деген жер бар, мінекей. Осының астында тұр. Қазір осы жер өзгеріп кетті. Олай, достар, обновление болса жасап алыңдар.